Спорт жаңалықтарына келсек. Отырарда түйе палуандар белдесті. Дүбірлі дода Шәуілдір ауылында Қазақстан Республикасының құрметті спорт қайраткері, еңбегі сіңген жаттықтырушы Төрәділ Тұрабаевтың 70 жасқа толуына орай ұйымдастырылды. Оқсыз спорт кешенінде өткен байрақты бәсекеге 30-ға жуық палуан қатысып, өзара мықтыны анықтады. Спорт саңлақтары қатысқан сайыс жоғары деңгейде өтті. Жауырына жерге тимеген, білекті де жүректі жігіттер тайталасқан күрес бәсекесінде шардаралық Қайсар Шәмшиддинов бас жүлдені иеленіп, түйе палуан атанды. Ал Қызылорда облысының үміті Мақсат Исағабылов екінші орынды иеленсе, Түркістанның түлегі Бибарыс Абдуғани үшінші орынды қанағат етті. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер арнайы тағайындалған қаржылай сыйақы мен медальдар және жеңімпазға арналған белбеумен марапатталды.